ал арнамызға енді ғана қосылып жатқан көрермендеріміз болса бүгін біздің еліміздің ең бір ерекше мерекесі республика күніне орай студиямызға қонақ болып республикамызды қорғап жүрген әскерек әскери қызметкерлеріміз ақсебет таныстырып өтесің бе иә мен бірінші бастайын бізге бүгін бахтияров рамазан бахтиярұлы с үш жүз зениттік зымырандық дивизион командирінің тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі орынбасары және иә және жаңағы сәл айтқан дивизионның сержанты жауынгерлік даярлық және дене дайындығы жөніндегі нұсқаушысы сәйкен бақов дұрыс қой ух әрең айттық қой иә кәдімгідей лауазымдарыңыз ұзақ екен қалай жеттіңіздер қалай жақсы рахмет сізденді сәйкен мырза өзіңіз осы өздеріңіздің қызметтеріңіз жайлы айтып өтсеңіздер былай таныстырған кезде халыққа бір ауырлау қарапайым тілде сіздер Қа. жалпы немен айналысасыздар бізде негізі жалпы осы қарағанды ә, саран қаласы қырық төрт жүз әскери бөлімінің ә, бөлек тұрған ақтас кентінде бөлек тұрған дивизионы болып саналамыз ол жерде бізіміздікі ә, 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 әуе қорғаныс күштері ғой ә, негізгі ә, ә, жұмыс барысымыз қалай айтсам екен ну күнделікті жауынгерлік дайындықтарға түсеміз ә, осы ек, 2023 жылғы жиырма ә, айында ә, біз ә, саршыған қаласынан ә, саршыған полигонынан келдік жауынгерлік дайындықтар болып онда қырғыз мемлекеттерімен болды бірге осы биылғы полигон бізде ә, және қазіргі уақытта ә, осы майор бахтияров мырза екеуміз ә, қосымша қазақстан қарулы күштерінң осы қатарын көбейтуге ә, сарбаздармен үгіт насихат жүргізу жұмыстарымен қарағанды аумағында жұмыс жасап жатыр жоғары басшылықтардан келген жедел хаттарға байланысты ә, бізде осы кезінде майор бахтияр мырзаның жасаған тасымалдау диарамасы деген бір макеттеріміз бар ә, соларды көрсетіп ә, солдат сарбаздармен үгіт насихат жасап чтобы әуе қорғаныс күштері қатарында қызмет еткендеріне ну үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жүр сол енді сіздікі жаңағы дене тәрбиесі сондай жағына жауап бересіз ғой бұл жағы иә менде мысалы дивизион командирінің жаңағы дивизионның жауынгерлік дайындық және дене дайындық жөніндегі нұсқаушы дейді иә бұл да бізде жауынгерлік дайындықтар бар ғой оның ішінде жалпы әскери жарғылар келеді ішіне там әскери жарғыларымыз бар одан да басқа топографиялық медициналық м инженерлік көп көп жауынгерлік даярлықтар бар вот соларға жеке құрамдарға который маған бағынысты ііі ә, дайындау сол ә, менің жұмысым болып табылады енді сіздер мынау осы мамандыққа жайдан жай келген жоқсыздар ғой меніңше мысалы бізде ііі ә, қалай айтсам екен ә, қорғаныс күштеріне баруға жалпы осындай бағытта жұмыс істеу үшін әжептәуір психологиялық дайындық керек дегендей сіздер қай уақыттан бастап бала кездеріңізден нақты белгілі болды міне мен осы мамандыққа барамын деп кішкене қысқаша айтып өтсеңіздер қызығушылық неден пайда болды ә, сол кезде мекте оқып жүрген кезде көремін военный форум кісілер өтеді әдемі ғой мынау формамен қыздар қарайды менде военный болғым келеді деп ол сөзбен білмедім мен, білмеді мен пехота бар екен, мысалы ұшқыштар там моряктар ойладым военный бір маман деп сөйтіп оказывается мен бардым түсетін кезде әскери вузға көп екен эт десант дейді мәссаған қайсыған барамын деп ойланып қалдым мен и маған айтты по мом это барасың ба пво боласың ба дейді поочник болып зымырандық комплекске істейсің ба жұмыс тырысып көремін қай жерде деді тверь деді ол тверь қай жерде екенін білмеймін тверь москваның қасында дейді жарайды барамын деді еще жуковкың атында деді военный академия сонын түсіп кеттім военный болдым оқыдым бес жыл оқыған кезде жақсы болды қызық бізбен бірге не только қазақтар орыстар болды және іі ә, әр мемлекеттен болды африкадан болды екі үш мемлекеттен ә, ә, снг дан болды там қырғыздар тәжіктер сол бәріміз дос болып ну жақсы осы байланыс поддерживаем до сих пор мм әлі күнге дейін полигонда қырыакуртен көрдім мен ой қалайсың бауырым жақсы депсәкен мырзадменікі екі мың сегізінші жылы осы қарағанды политехника колледжін бітірдім сол жылы күзінде сразу әскерге шақырылдым қатарына сол кезде ііі военкоматтан өзіміздің қазыбек осындағы и сол кезде саран қаласында және әуе қорғаныс күштеріне түстім бірақ ол кезге дейін мен саран қаласына да талай бардым жүрдім қыдырып студент кезде жас кезде бірақ онда әскери бөлім болғанын білмеппін бұл уақытқа дейін ше сосын сонда әскери қызметке қалдым қалған кезде ұнады неге там қарулы күштердің қатарын көтеріп мысалы әскери қызмет жасамасқа мысалы жүргізуге әскери қызмет ұнады маған жаңағы дене дайындық атыс дайындықтары бар ну өз нелерімен қызық та жаңағы ракета ракетные войска ол кезде екі жүз болатын зымырандық дивизия и ес жетпіс бес деген болды вот содан қызықтым да әскери неге содан са, сразу бітірісімен екі мың сегізден екі мың тоғызға дейін бір жыл болды ол кезде де қызметімді екі мың тоғыздың күзінде сразу келісімшарт бойынша қызметке қалдым сол кезден бастап сол әскер бөлімдемін ғой саран қаласының қырық төртсәке мырза сөзіңізң аздыңызда енді жас сарбаздармен жаңағы тәрбие жұмыстарында дене тәрбиесін жүргізесіздер бірақ сонымен қатар сіздерде енді көптеген жаңағы макеттер өздеріңіз қолдан да дүниелер бар екен мысалы жаңағы тасымалдау диараммасы дейді сол жайлы өзіңіз айтып өтсеңіз оны бізде постоянно жаңағы техникаларда жауынгерлік жүгіріп сабақтарда жүре бермейміз ғой бізде ә, таңертеңнен бастап кешке дейін күнделікті күн тәртібі жазылған бізде как боло бір сағат екі сағат мысалы бір сағат оның күніне обязательно міндетті түрде ә, жаңағы дене дайындығына бір сағат бөлінеді жаңағы жауынгерлік дайындықтағы сағаттарға төрт сағат төрт сағат бөлінеді одан кешкісін ә, жаңағы бізде тәрбие және идеология жөніндегі ә, воспитательная работа дейміз ә, тәрбиелік жұмыс деген бір сағат уақыт бар вот сол кездерде жаңағы ә, сарбаздармен сұхбаттар ә, кейбір темаларға жаңағындай ә, тәрбиелік жөніндегі соларға жаңағы психологиялық жағынан сабақтар жүргіземіз одан бөлек вот сол кезде де жаңағы диарамалармен жұмыс істегенге жаңағы майор мырзан вот сол кездеде уақыттар болады сарбаздардың өздері жинайды қарайды оларға да қызық құрметті көрерменге айтып өтейік бізге келген қонақтарымыз алып келген болатын өздерінің тасымал диарамаларын инсталляция макет деп те айтып жатады енді біздің студияда сыймаған соң қазір сіздерге сырттан иә түсіріп алған болатынбыз жалпы бұл инсталляцияны жасайтын рамазан мырза сіз ғой деймін иә дәл солай қызығушылық неден пайда болды и қызмет істеп он жетінші жиырмасыншы жылдары мен былай істедім самолетрам самолетті істедім мысалы су 27 жеті артына суреті мынау оң жағында ә, проекциясы ә, алдына т и тактический характеристики и қандай мемлекеттерде бар вот істедім бір бір жиырма шақты самолет біздің қазақстанда қытайда ресейде бар самолетте істедім барлығын Ең, ең бірінші жұмысым болды и біздің контракттер офицерлер боевая работа болған кезде қарайды мысалы біздің үстімізден су отыз ұшып жатыр барады көреді қандай характеристика ә, скорості қанша салмағы қанша ә, не үшін ә, пзначениесі соның бәрін қарайды и жеңіл болады цельді ммжаңағы түсіндіру жұмыс и визуально көреді қандай түрі қандай екен. мысалы hmm. су 35 бес дейді ол білмеген мен, мен келесіп тұрмын білмеген қандай ке контрактниктер немене су 35 деген а су жиырма бес деген самолет ол оказывается штурмовик вот тез ұша алмайды дузвуковая скорость оныкы м hmm. сол біліп бастайды и кейін ауысып келдім мұнда жиырмасыншы жылы қазан айында ауысып келдім саранға сол кезде жаңадан келген салаттардың арасында бір салат бір екі салат болды ә, дизайнер дизайнерлер и мен ола айттым мен мынандай істеймін айтады маған давайте де, диарама істейік дейді ол немене вот самолет танка сіне осындай болады түсіндіріп көрсетті маған во давайте бірінші дирама едік курс шайқасын маған ұнады и олар демеліп кетті олардан кейін басқа алттар келді осы иә пачка пачка ящик тауып алдым советский книжный полка иә осындай ішінен осындай ол стандарт бізде жақсы удобны ол митингке баруға болады иа үгіт насихат жақсы жақсыипадал сөйтіп үйтіп бастадық сәкен мырза жаңағы үгіт насихат деп жатрсыз ғой осы жалпы осы түсіндірме жұмыстарын жүргізуге жалпы жиі барып тұрасыздар ма мектептерге колледждерге мүмкін ондайларға да бізде жоғары басшылықтандарда теле хабарламалар ә... келіп тұрады чтобы жаңағы колледжден, ә... мектептен, уже 11 бірінші оныншы он бірінші сыныптармен үгіт насихаттар жүргізуге оның ішінде мысалы бос уақытқа дейін мен былтыр ә... Ө, жаз бойы даже көктемнен бастадым 16 алдыңғы жылы күзде бастадым бізде көкшетауда ә, кадет корпусы бар сержанттарға арналған именно біздерге шоқан уәлиханов атындағы вот ол сол мектепке жаңағы колледжға түсіруге ә, үгіт насихаттар жүргізіп бастады вот содан кейін басталды ә, жиі барып тұрамыз ә, мектептерге жаңағы ө колледждарға ә, осы қарулы күштердің қатарын толықтыруға жаңағы мысалы қазіргі уақытта осы жүріп жатыр бізде үгіт насихат национальный гвардия дейді ғой ұлттық ұланн вот сол кісілермен әскери бөлімдеріне барып сарбаздармен сөйлесіп осы екі жиырма екі күздік шақырылым сарбаздарымен қызметтер біткеннен кейін әуе қорғаныс күштерін осы бізге Бізден осы әуе қорғаныс күштері только бізде ғана емес қой астана қаласында бар семейде бар ақтауда бар алматыда бар бүкіл қазақстан бойынша бүкіл не только бізде тек қана бізде емес тоже сол әскери бөлімдерге егер әрі қартай қызмет етуге ә, мүмкіндіктер болып то қызмет еткілері келсе ә, может сол жерге шақырылып сол жерде қызметтерін жалғастыруға болады қазір дәп сол жұмыспен жүріпватыр ә, алдағы жоспарларыңыз қандай осы инсталляция жасауда жалпы үгіт насихат жұмысы барысында бізде енді қазіргі енді басшылықтан қойған тапсырманы енді бізге қалай дегенмен орындауымыз керек қой ең бастымыз бізге сол болып тұр біз үгіт насихат бойынша нәтижесі чтобы ә, жаңағы сарбаздарды өзімізбен алып жүре алу жаңағы ә, қызметке тартып баулып алау м тағы нәрсе вот біздің қазіргі мақсатымыз сол болып тұр ғой иә yeah. босқа барып қайтпай жаңағы үгіт насихатмыз нәтижесін беріп қарулы күштердің қатары көбейіп жаңағы өзіміздің вот сол қазіргі мақсатымыз сол болып отыр рахмет ә. ә. енді сіздерге бүгінгі тәтті ұйқыларыңызды бөліп ә, таңғы студиямызға келіп осындай әдемі сұхбат жүргізгендеріңізге ә, ә, рахмет жұмыстарың... ә, жұмыстарыңыз алға баса берсін иә бейбіт аспанымызды осындай берік түрде қорғап жүре беріңіздер ә, ә, жас сарбаздарымызға үлгі ә, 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 болып әрқашан жол сілтеп жақсы бағыт көрсетіп аман есен болуларыңызды тілейміз рахмет құрметті көрермен ал сіздер бізден ы алыстамаңыздар дейміз себебі бізде алда айтылар көптеген пайдалы ақпараттарымыз бар сол себепті бізбен бірге болыңыздар